Қазақстанда жыл сайын 3,5 мыңға жуық адам өкпенің қатерлі ісігіне шалдығады. Оның 80% ауруы асқынып кеткенде дәрігердің көмегіне жүгінеді. Сондықтан диагнозды ерте анықтау үшін скринингтен өтуді міндеттеу қажет дейді онколог мамандар. Әзірге мұндай тегін тексерістен пилоттық жоба аясында 49 жастан асқан Шығыс Қазақстан, Қостанай, Павлодар облыстары мен Алматы қаласы тұрғындарына өтуге мүмкіндік берілген. Күн сайын өкпенің қатерлістігінен 6-7 қазақстандық қайтыс болады. Оның 90% үнемі шылым шеккендер. Онкологтар шаң-тозаңда және өкпеге зияны тиетін зауыттарда жұмыс істейтіндер мен жақыны өкпе обырымен науқастанғандарға жылына бір рет тексерістен өтуге кеңес береді. Ол үшін жай рентгенге түсу жеткіліксіз. Сондықтан аз дозалы компьютерлік томография жасайтын міндетті скринингтің барлық өңірде жүргізілгені қажет дейді. Компьютерге түскенде 1 сантиметрге дейінгі түзілісті анықтауға мүмкіншілігі бар. Бізде рентгенде, флюорографияда 1 сантиметрлік ісіктер көрінбей қалуы мүмкін. Шетелде, Японияда, мысалы, орда колоноскопия, ФГДС, өкпенің рентгені, даже компьютер болмаса жұмыс қалмайды. Сол сияқты, мысалға, жұмысқа кіретін науқастарда флюорографияның орнына рентгенография болмаса, төменгі дозалы КТ-ны требует етуге болады. Енді ол бір ұсыныс ретінде. Алдын ала тексерістің нәтиже беретіні сөзсіз дейді мамандар. Мәселен, 14 жыл бұрын сүт безі дертін анықтау үшін басталған скринингтің арқасында қазір ауру асқынып келушілердің саны 1%-ға жетер жетпес. Медициналық сақтандырылған азаматтар тегін тексеріліп, ем-домды да ақысыз алады. Дәрігерлер енді медсақтандыру жоқ адамдардың да тегін тексерістен өтуіне мүмкіндік берілсе деп отыр. Қазақстан бар нәрсе денсаулыққа ақша салыватыр. Дәрі-дәрмек жеткілікті, хирургтар, мамандар оқып жатыр. Сәуле емі бар, тоқ ішек дейміз, сүт безі дейміз, әйелдердің жатыр мойыны дейміз, және де қосымша скрининг бағдарлама қосылып жатыр. Соған адам өз жасына байланысты бару керек, шақырмау бар. Біздің болмаса медбикелеріміз қайта-қайта звондап, мазасын алып, соған шақыртып алады ғой. Қоймадым деп келеді ол адам деген. Осылайша қазір әрбір үшінші науқастың халі бірінші сатыда анықталып жатыр. Скринингке шақырумен қоса дәрігерлер жеңуге болатын дерттен құлан таза айығудың жаңа әдісінде қолданып жатқандарын алға тартты. Например, рак молочный. Мәселен, соңғы кезде химиялық терапиядан гөрі сүт безінің бірінші сатысында 5 жыл гормоналды терапиядан өтуге кеңес беріледі. Үшінші сатыда осы тәсілмен 7-8 жыл өтуге ем қабылдауға болады. Яғни науқас сәулені барынша аз қабылдайды. Бұл мутацияланған ісік жасушаларын молекулалық генетикалық зерттеу жағынан мүмкіндік береді. Алдын ала тексеріске келушілердің саны артқанымен жыл сайын онкоаурумен науқастанатындар 4,5%-ға артып отыр. Соңғы 6 айда 21 мың адам қатерлі дертке шалдыққан. Айта кетейік, онкологияға қандай да бір күдік болса, дәрігерлер 5 күннің ішінде нақты диагноз қоюға жетті. Әйгерім Ердәулет, Ерболат Қуаныш, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы.